апта соңында ресей президенті дәстүрлі Валдайып Кірталас клубының басқосуында сөз сөйледі путин әдеттегідей батысты айыптады қаралады бірақ бұл жолы қарсыластарын диалогқа шақырды Келсейік дос болайық біз бір бірімізге керек біз деді сөйте тұра санкциялық қысымға федерация экономикасының төтеп бере алғанын айтып мақтанғандай болды ал саясаткердің төрт сағаттық сөзіне сараптама жасағандар путиннің батысты сегіз мәрте келіссөздер үстеліне шақырғанына назар аударды сонымен бұл путин шегіне бастады деген аңғарта ма әріптесім саят ермек кремль жетекшісінің риторикасына шолу жасап осы сұраққа жауап іздеп көрді саят кеш шарық, осы жолы путин өзі арнайы операция деп атайтын соғыс ресейге көп шығын әкелген мойындаса да оның өзінен көп пайда көріп отырмыз мұның бәрі ресейдің және оның болашағының пайдасына асатынын айтты осы сөздің астарында не бар Я армысыз әлия Путина батыстың санкциялық қысымы ресейді шығынға батырғаны мен оның экономикасын күйреті алмады керісінше ол жаңа жағдайларға бейімделіп икемді екенін көрсетті деді енді бәрін ә, рет ретімен баяндайын бұл украинадағы қақтығыс басталған сегіз айдағы валдай пікірталас клубының алғашқы бас қосуы Путина ядролық соғысқа қауіпі санкциялық жағдайдағы ресей және тырнақша ішіндегі арнайы операция барсы жайлы ашық айтып берді түндай российская экономика в целом адаптировалась к новым условиям жалпы ресей экономикасы жаңа жағдайларға бейімделді импорт және экспорт бойынша жаңа жеткізілімдер тізбегін құру шығындарды азайту үшін де әлі де көп нәрсе істеу керек бірақ тұтастай алғанда қиындықтардың шарықтау шегінен өттік ары біз біз неғұрлым тұрақты егеменді платформада дамитын боламыз қазір ресей экономикасын құтқарып тұрған азия нарығы батыс ресейден теріс айналғанымен азия елдері теріс айналуға дайын емес өйткені бұл өңірдің әлемдік жалпы ішкі өнімдегі үлесі орасан халқы да көп сәйкесінше сұранысы да жоғары ал бұл сұранысты федерацияның толық болмаса да ішінара қанағаттандыра аларлық мүмкіндігі бар мәселен бұған дейін еуропа тұтынып келген газды үндістан қуана қуана сатып алуға дайын қалған көгілдір отынын кәрі құрлыққа түркия арқылы саудалауға тырысып жатыр көршіміз бұл мәселеде өгізді де өлтірмей арбанды сындырмауға тырысып жүрген ердоғанның тарапынан қолдау бар өйткені онсыз да құлдыраудың алдында тұрған түрік экономикасы үшін делдал болу тиімді қытайда ресейден ат тонын ала қашқан батыс инвесторларының орнын басып алпауыт елдің қазба байлықтарын игеруге қызығушылық танытып жатыр путиннің пікірінше жаһандық азық түлік және экономикалық дағдарыстың белең алуы аспандаған инфляция ресейдің емес батыстағы саяси элитаның кінәсі бір ғана мысал бұған дейін еуропа ресейдің минералды тыңайтқыштарынан бас тартқан еді жақында бұл санкцияларды мүлде алып тастады неге себебі кәрі құрлыққа жеткізілетін тыңайтқыштардың алпыс пайызы ресейдікі екен ал онсыз егін бітік шықпайды ал мұның салдары тапшылық сәйкесінше бағаның өсуіне алып келеді салдарынан халықтың көшеге шығып наразылық шерулерініңи жиілеп, жиілеп кеткенін күнді көріп жүрсіздер бұл жағдай ресейшіл еуропалықтардың ықпалын күшейтіп путиннің ұпайын арттыратыны анық ол да қарап отырған жоқ ең ірі тұтынушылардың тілін тауып отыр біздің үндістанмен қарым қатынасымыз жақсы ешқашан ешқандай қиындық болған емес қазір экономикалық ынтымақтастық күшейіп жатыр премьер министр нарендра моди менен тыңайтқыштар жеткізілімін арттыруды сұрады бұл үндістанның ауыл шаруашылығы үшін өте маңызды біз айтқанын орындап тыңайтқыштарды жеткізуді жеті бүтін оннан алты есе ауыл шаруашылығы өнімдері бойынша тауар айналымы екі есеге әскери техникалық ынтымақтастық та жалғасуда ал енді саясатқа кеңірек тоқталсақ путин дей де жаңа жаһандық тәртіп қажеттілігін алға тартып отыр батыс әсіресе ақш өзге мемлекеттерге өктемдік жүргізіп қысым көрсетуін тоқтатуы тиіс екенін тағы да қайталады ол алайда соңғы уақытта жиі қозғалып жүрген ядролық соғыс мәселесіне келгенде ресей президенті екі сөйлеп кетті яки оның валдайдағы риторикасы бұған дейінгі мәлімдемелерімен сәйкес келмей қалды ядролық қарумен қорқыту бұл бос сандырақ дегенге келтірді путин валдайда алайда осыдан бір ай бұрынғы үндеуінде егер кімде кім ресейдің аумақтық тұтастығына қауіп төндірсе қолда бар қаруымызды пайдаланамыз күмән болмасын деген еді бұл жолы украинаға ядролық бомба тастауға саяси да әскери де да негіз жоқ деді ал украинадағы арнайы операция неге биыл басталды деген сұраққа ресей президенті донбасты құтқару керек болды ал құтқару үшін донецк пен луганскті азат етіп ресей құрамына қосудан басқа амал қалмағанын айтады ақыры соңында бонус ретінде херсон мен запорожье қосып алды ең қызығы бір жыл бұрын американың барлау қызметі ресей украинаға басып кіреді соғыс болады деп ескертіп шулағанда путин мұны бос сандырақ деген еді соңы не болғанын сізмен біз көріп отырмыз мы пытались выстроить отношения и с ведущими странами запада и с нато біз батыстың жетекші елдерімен мен қарым қатынас орнатуға тырыстық жау болуды қарайық бейбіт өмір сүрейік диалог орнатайық сенімді нығайтайық дедік мұндай әріптестіктің оңайға соқпайтын біле тұра шын көңілмен ұсыныс жасадық бірақ олар бізге жоқ деді қысым күшейе түсті олар шекарамызда шиеленіс ошақтарын құрды мұндағы мақсат не батыстың мақсаты ресейді әлсірету бізді өзінің геосаяси мақсаттарына жету үшін пайдалану Я әдеттегідей ресей көшбасшысының валдайдағы саяси риторикасына батыс басылымдары баса назар аударды бірнешеуін шолды бөтейін немістің шпигел журналы путин өз сөзінде батыспен жанжалдасқысы келмейтінін көрсетті деп жазды яки Европа мен ақш өзге елдермен оның ішінде ресеймен достық қарым қатынас орнатып өзара сыйластыққа ұмтылуы керек билд деп аталатын тағы бір неміс журналы путин батысқа ескерту жасады деп жазады сөздерінше ресей президенті батыс саясаткерлерінің санасына қорқыныш ұялатуға барынша тырысып бағуда financial times болса керісінше ресей президентінің өзі де сөзі де ақырындап жұмсара бастады дейді бұрынғыдай қырам жоям деген қоқан лоқыны қойып қарсыластарын бейбіт диалогқа шақыра бастаған daily mail басылымы болса путиннің жаһандық тәртіпті өзгерткісі келетініне назар аударып отыр айтпақшы өз сөзінде ол біріккен ұлттар ұйымын әсіресе ондағы қауіпсіздік кеңесін реформалау керектігін айтқан еді қазір кеңеске он бес ел кіреді бесеуі тұрақты қалған он мемлекет ауысып отырады әлемде екі жүз шақты ел болса олардың алпысқа жуығы қауіпсіздік кеңесіне мүлде мүше болмаған яғни олар үшін жаңағы 15 бес мемлекеттің шешім қабылдауы дұрыс емес деп санайды путин алайда жаңа жаһандық тәртіп орнату мәселесінде батыспен келіссөздер басталғанның өзінде ортақ шешімге келу оңай болмайды деп жазды дaйли мейл өйткені кремль өзінің позициясынан өтсе таймайды және ақш пен еуропаны қайтсе де ресеймен санасуға өзімен тең санауға бұрынғы отаршылдық саясаттан бастартуға тартуға итермелейтін болады сондықтан жаһандық саясатта жуғарада тыныштық орнайды деп болжауға ерте ал бұл уақытта өзбекстан кезекті жоғары деңгейдегі жиын өткізді шанхай сегіздігінің саммитінен кейін самарқандта 27-28 күндері тмд елдері парламенттерінің көшбасшылары бас қосты парламент аралық ассамблеяның күзгі сессиясына 500 ден астам делегат қатысты олар әдеттегідей жылды қорытындылап тастады қазақстан делегациясының сенат спикері мәулен Хашимбаев бастады ресей думасының тұрайымы валентина Матвиен қада болды Тымыды елдерінің заң шығарушы органдары бір жылда қырықтан астам ортақ құжат қабылдаған жалпы парламентаралық ассамблея деген не бұл қарапайым тілмен айтқанда састыққа мүше мемлекеттердің ортақ парламенті десек болады алайда сессия мақтау мен мадақтау отырысы сияқты көрінді Қандайда да бір проблема түтөсінен қойылып шешімін тапты деп айтуға келмейді жабық есік артында не талқыланғаны жұмбақ жыл сайынғы сценарий бойынша ассамблеяның маңыздылығы оның ашық екені жұдырықтай қажеттілігі сияқты жалынды сөздер мен баяндамалар жасалды айтпақшы биыл қазақстан тмд ға төрағалық етеді менде бар ақпарат осы әлия сөз сізде рахмет саят дәл